Еңбегі еленіп, кеудесіне ерлік үшін медалін таққандардың бірі 29 жастағы Фархат Нұрманов. Оның еңбек жолы нөмірі 2-ші қалалық полиция бөлімшесінің анықтау бөлімінен басталған. Бүгінде ол қалалық полиция басқармасы әкімшілік тәжірибе бөлімшесінің инспекторы қызметінде. Бұл салаға келуге оның бала арманы себеп болған. Жалпы бала кезден арманым халыққа қызмет ету болды. Солардың ішінде полиция қызметкерлері көп. Жақсылық жасап, еңбек ететін түсінген кезде мен осы полиция келемін шештім. Шегініш жасасақ, учаскелік полиция қызметінде болған Фархат Нұрманов қаладағы ойын-сауық орталығының маңында орналасқан көпірден өзенге секірген жасөспірім қызды аман алып қалған. Кейін оны арнайы мамандарға тапсырды. 9 жыл еңбек өтілі бар қызметкердің бұл мемлекет басшысынан алған алғашқы және ауқымды марапаты. Тіпті мұндай марапат аламын деп те күтпеген. Біз оны тоқтатуға тырыстық, алайда аталған азаматша бізді тыңдамастан суға секіріп кетті. Одан кейін атаған азаматша батып атқанын көріп, мен оны құтқарып алып шықтым. Әрине, ондай күткен жоқпын, бірақ еңбегімді елеп, марапаттаған уақытта өзімде басқаша өте өзгеше сезім болды. Қоңырау түскен бойда жедел әрекет ететін бұл қызметкерлердің еңбегі ерен. Сондықтан олар әркез жылдам әрі қырағы болуға дағдыланған. Біздің жұмысымыздың қауіптілігі өте мол. Себебі біз таңертең үйден шыққаннан кешке қайтып келеміз, ол біз қаншама оған дәлелдер. Мысалы, полиция қызметкерлерінің осы күнге шейін жұмыс бабында өздерінің өмірлерін қиюы болып табылады. Марапат төрінен көрінген келесі полиция қызметкері Бекжан Елеусізов. Ол айтулы күнде жауынгерлік ерлігі үшін медалін кеудесіне тақты. Медаль оның қызмет бабындағы ерен еңбегі үшін берілді. Патрульдік полиция ротасының қызметкерлері қарлы боран кезінде жолда қалған Тәжікстан азаматтары мен балаларды қауіпсіз жерге шығарған. Түнгі 2-лер шамасында сынып қалған автобусты байқадық. Сол автобусты байқап, ішіне барған кезде айтады, двигатель моторы кетіп қалған анықталып, ішінде Тәжікстан Республикасының 68 азаматы болған, оның ішінде кәмелетке толмаған 13 жас өспірім болды. Ең кішкентайы 3 айлық болды. Соларды біз жақын арада тұрған кемпингке апарып, 7 километр ғой екі ортасы, сол эвакуациялық жұмысты атқардық. Қазіргі енді күнделікті өзіміздің қызметіміз ғой, өзіміздің ант бердік, анттың астында жүрген адамбыз. Сол себептен ондай марапат ештеңе күткен жоқпын. Өзіме де шын айтсам таңғалдым. Айтып өтейік, республика күніне құқық қорғау саласының 4 қызметкері марапатталды. Ботагөз Сахитжанова, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.